қазіргі таңдағы тарифі жеткіліксіз, жиналып жатқан ақшасы жетпейді, көліктің запчастілері бәрі қымбаттаған, сосын ремонтта тұрып қалған техника. Бүгінгі таңда 20 техника линия шықты, қатты тұрмыстық қалдықтар түгелі алынады. Народ у нас отчаянный. Отчаянная невеста номер один, вот. Это платье невесты, по идее. Самый отчаянный народ у нас это. На что тут ты не пойдешь? Будем? Көптеген елді мекендерге аптасына екі-үш реттен немесе тәулігіне бір-екі реттен беріп отыр. Шектеп. Су жетпейді. Қолда бар мүмкіншіліктің бәрін пайдаланып отырмыз. Былтыр мысалы 22-42-те мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы келгенде осы мәселе көтерілді. Ақсақалдар ғой, өзі де біліп кетті, енді мемлекет басшысы біледі ғой. Сонда тапсырма берген, шұғыл түрде ауыз су мәселесі шешіледі. Осы төңірекшінің суы мықты тұзды емес, ауыз суға келеді. Осыны бір ретін тауып, жаңағы Астрахан Маңғыстау су құбырына қосса дейді. Сонымен қалай болғанда да өзіміздің жер астынан шығып жатқан суды тиімді пайдалану.
Маркиз, маркиз деген мысық жерлеген. Шын тамақтарында. Маңғыстау, Телман жақта. Мысық өлген, короче. Or everything is burned. I think that the guy's burning already. He's burning since a long time. Oof. The Onexia. Ақтау өзен трасса қарағия. Ола, страхов. Остан түсіп кетіп та. Не только людям жарко, да? Верблюдам тоже жарко. Да, у нас сегодня кипит. А это уже выходит. Охладился, все. Остальные все купаются. А это вообще легли, да? Кайфуют. Ну давайте.